Қандағаш әкімдігі шаршы метрі 125 мың тенге тұратын тұрғын үйді құжатта 190 мың тенге деп көрсеткен. Антикор тексеріп жатыр. Қоршаған ортаға теріс әсер еткен үшін Түлем облыста қауіпті өндіріс орындарында жұмыс істейтін 285 адамға әлеуметтік төлем берілмек. Кибер алаяқтар күшейіп кетті. Оларды ауыздықтау мүмкін бе? Жыл басынан бері 312 қылмыс тіркелген. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Өңірде интернет алаяқтық өршіп тұр. Жыл басынан бері 312 қылмыстық істер келген алаяқтардың құрығына түсетіндердің дені зейнеткерлер. Түрлі әлеуметтік желілерден бастап бір затқа тапсырыс беру, құжаттар рәсімдеу, ақша аудару сияқты көптеген жұмыста осы интернет арқылы жүзеге асады. Дегенмен қарапайым халық үшін мұның пайдасымен қатар зияны да бар. Қарлығаш Үмітова әңгімелейді. Облысымызда қазір интернет алаяқтығына тыйым болмай тұр. Технологияның тілін мықты менгерген әккілердің құрығы ұзарып, алдап, арбау, әдіс тәсілдері күн санап, мың құбылуда. Бұл әдіске алданатын да қара халық. Аздап жиған терген тыйыннан айрылғасын барып, сан соғып полицияға жүгінет. Қазіргі таңда, яғни біріншіден банк қызметкерімін, ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерімін, және құқық қорғау органдары, прокуратура органдарының қызметкерімін деп, бейтаныс номерден хабарласып, яғни сіздің ұялы телефоныңызға заңсыз транзакциялар жүргізіліп жатыр, сіздің атыңыздан несиелер алып жатыр деп азаматтарды, жәбірленушілерді қорқыту үстінде, соған байланысты жәбірленушілер олардың алдап, алдауына, арбауына түсіп қалу үстінде қазіргі таңда осы 2024 жылы қазіргі алаяқтық қылмыстары 312 қылмыстық істер келді. Полиция өкілдерінің айтуының кемі жоқ. Бейтаныс нөмірден банктен қауіпсіздік комитетінен деп хабарласса, дереу телефон тұтқасын қоя салыңыз. Себебі аталған орын сізге телефон арқылы хабарласпайды. Ақша аудар, код айт, немесе телефоныңызға AnyDisk, RuDisk сынды сайтқа өтіңіз десе, дереу бас тартыңыз. Келген ісіміз кодты да ешкімге айтуға болмайтынын есте шығармаңыз. Интернет алаяқтығы, яғни бұл қазіргі таңда көптеген алаяқтардың алаяқтық қылмыстардың көптеген өсуі осы интернет алаяқтықпен жүргізілуде. Қазіргі таңда мына қосымша WhatsApp қосымшасы арқылы, OLX, сонымен қатар Instagram қосымшалары арқылы қазіргі таңда жәбірленуші азаматтар мен азаматшалар олардың барлығына товар сатып алам деп төмен бағада деп ұсыныс жасайды, яғни ол жарнаманы көреді, сонымен қатар осы жарнаманы көргеннен кейін біріншіден товарды алмай тұрып, азаматтар өздерінің ақша қаражаттарын, өздері жаңа күдікті адамдар ұсынған ақша қаражаттар есепшоттарына аудару. Рас, интернет пен цифрлы технологиялардың кеңінен таралуы біздің өмірімізді әлде қайда жеңілдетті. Әйтсе де бұл платформа алаяқтарға қарапайым халықтың қалтасын қағуға да жағдай жасап қойғандай. Сондықтан интернет арқылы ақша аудармас бұрын, мейлі зат сатып алсаңыз, немесе басқа жағдайлармен ақша аударсаңыз да, алдымен көз жеткізіп, тексеріп алыңыз. Сақтықта қорлық жоқ деген. Қарлығаш Шолмитова, Владра Гушов, Тәулік. Статистика бойынша Ақтөбеде инсульт алғандардың саны көбеймеген, әйтсе де инсульттен болатын өлім жетім артқан. Сондай қазір жастардың арасында инсульт алушылар көп. Соңғы аптада өңірімізде 8 мыңға жуық адам жедел жәрдем шақыртқан, оның 7 мыңнан астамына қызмет көрсетілді. Дене қызуы көтерілген балалар, ишемиялық инсульт пен жүрек талмасына ұшырағандар көп, дейді дәрігерлер. Бір аптаның ішінде облыс бойынша 48 адам жол апатынан жарақат алған, көз жұмғандары да бар. 11-ші сәуірден 19-ші сәуір аралығында қоңырау шалғандар 7843, оның ішінде қызмет көрсеткендер жедел жәрдемде 7002, балалар 2368, бірінші санатта шақырту 149, екінші санатта 1679, үшінші санатта 1312, төртінші санаттық шақырту 3991. Стационарға жеткізілгендер 2299, жол апатына ұшырағандар 48, улану 22.
Мемлекеттік сатып алу саласындағы жемқорлықпен күрес жалғасуда. Мәселен, бұл антикор қызметкерлері 22 мемлекеттік сатып алуды асыра бағалаудың алдын алған. 100 миллион тенге қаражат аман қалды, дейді инспекторлар. Сондай-ақ жалпы құны 58,8 миллион тенгеге негізсіз іс-шаралар, конференциялар мен семинарлар өткізілмек болған. Бұл орынсыз шығын, дейді антикор қызметі. Келесі бейне материалымызда толығырақ. Жемқорлыққа жол жоқ деп ұрандағанмен, әлі де бұл кері үрдіс жоғалатын емес. Паралу және пара беру фактілері әлі де анықталуда. Бұл өз тарапынан елімізге кері әсерін тигізбей қоймайды. Келген 24-тес 2023 жылдың 1-ші 90-ы мен салыстырғанда 33 болды. Сотқа жолданған сердің көпшілігі көліктік бақылау инспекциясының және ішкі істер органдарының сондай-ақ білім саласының қызметкерлеріне қатысты болған. Аталған істер бойынша тиісті процессуалдық шешім қабылданып, бұл істер сотқа жолданды. Сот үкімдері заңды күшіне енген жоқ. Жемқорлыққа қарсы анықталған деректердің арасында Мұғалжар ауданында коммуналдық тұрғын үй де бар. Қандағаш әкімдігімен 70 пәтерлі үй сатып алынған, үйдің құны шаршы метр үшін 125 мың теңге, ал құжатта 190 мың теңге деп көрсетілген. Іс қазір тергеліп жатыр. Мәселен, коммуналдық тұрғын үй қорынан үй алуға кезекке тұрған азаматтардың қажеттілігін қамтамасыз ету мақсатында Мұғалжар ауданы әкімдігімен Қандағаш қаласындағы 1986 жылы салынған 70 пәтерлі үй сатып алынған. Сатып алудың жалпы құны 672 миллион теңгені, немесе 1 шаршы метр үшін 190 мың теңгені құраған. Сонымен қатар, белгіленген кезеңде Қандағаш қаласындағы пәтерлерді сатып алу сату шарттарының құнына жүргізілген мониторинг ұқсас жылдары салынған пәтерлердің 1 шаршы метрінің құны 190 емес 125 мың теңге тұратындығын көрсетті. Сонымен қатар бизнеске жол жобасы аясында Ақтөбе Су Энерджи Груп акционерлік қоғамы электр желісін бірлесіп пайдалануда шартты заңсыз міндеттегені үшін 45 кәсіпкердің құқығы қорғалған. Монополист кәсіпкерлерге электр энергиясы желілерін бірлесіп пайдалануға шарт жасасу туралы талаптар қойған. Сәйкесінше кәсіпкерлер 2 миллион теңгеден астам қаражатты төлеуге міндеттеді. Бұл ретте келісім шарттан бас тартылған жағдайда монополист электрмен жабдықтауды тоқтатып, аталған жағдай кәсіпкерлік қызметтің тоқтауына әкеп соқтыратын еді. Қарлығаш Шолмитова, Владимир Гушов, Тәулік. Зиянды еңбек жағдайында жұмыс істейтін адамдарды әлеуметтік қорғау деңгейін арттыру үшін 2024 жылғы 1-ші қаңтардан бастап арнаулы әлеуметтік төлем енгізілді. Арнаулы әлеуметтік төлемді тағайындау үшін жұмысшы 55 жасқа толған және кемінде 7 жыл кәсіптік зейнетақы аударымдары болуы шарт. Облыста су тасқынан зардап шеккен отбасыларға бір жолғы төлем берілді. Бұл санатқа кіретін облыс тұрғындарынан 1765 өтініш келіп түскен. Оның ішінде 1706 адамға 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде жәрдемақы берілді. Қалған 59 адамның құжаттары қаралып болған соң олардың да шотына ақша түседі. Айта кетейік, облыста табиғи апаттан зардап шеккен отбасылардың барлығына бірдей көлемде жәрдемақы берілетін болады. Облыста су тасқынан зардап шегіп, қиын жағдайға тап болған отбасыларға жергілікті өкілетті органдардың шешімдері негізінде бір жолғы әлеуметтік төлем жүргізілуде. Бүгінгі күнге бір жолғы әлеуметтік төлем 1765 құжат қабылданып, оның 1706 отбасына 561 миллион теңгеге төлем жүргізілді. Әлеуметтік төлемді алу үшін азаматтар Ақтөбе қаласы және жұмыспен қамтуды үйлестіру әлеуметтік бағдарламалар бөлімдеріне су тасқынынан зардап шеккен отбасылардың азаматтары жеке куәлігі және 20 сандық банктік шот сәйкестендіру үшін, сонымен қатар су тасқынынан зардап шеккендігі жөніндегі әкімдіктің анықтамасы мен жолығуларға жет. Бұдан бөлек облыста қауіпті өндіріс орындарында жұмыс істейтін 285 адамға әлеуметтік төлем берілмек. Бұл металлургия, энергетика, тау-кен секторындағы жұмысшыларға қатысты. Төлемақы 55 жасқа толғандарға ғана беріледі. 2024 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап
өздеріңізге белгілі еңбек жағдайлары зиянды жұмыстарда істейтін жұмысшыларға 25 жасқа жеткенде және де оларға міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары 84 ай жиынтығы болғанда арнайы кәсіптік мемлекеттік жәрдемақыға құқылы. Бұл жерде айта кету керек, жұмыс істейтін деген азаматтарымыз, яғни олар өздерінің кадр бөліміне арызданып, тек осы қызмет проактивті түрде көрсетілетін болғандықтан сол арызды жазатта сонымен төлемге өтінішін білдіреді. Айта кетейік, металлургия, энергетика, тау-кен секторында, яғни қауіпті өндіріс орындарында жұмыс жасайтын азаматтарға әлеуметтік төлем 4 бағыт бойынша жүзеге асырылмақ. Арнаулы кәсіптік мемлекеттік жәрдемақыдан зейнеткерлік алдындағы сақтандыру шарты бойынша және жұмыс берушінің қаражаты есебінен берілетін кәсіптік төлем мен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан беріледі. Аида Қадыржанқызы, Жасын Жұбаев, Тәулік. Жауыр болған жол мәселесі шахардағы жолдардың сапасы сын көтермейді. Жылда қайталанатын көріністен мезі болған ақтөбеліктер тағы да шағымдарын айтуда. Жанар Чапаева тарқатады. Шахарда жол жөндеу жұмыстары жыл сайын осы мезгілде басталады. Жұмыстар ала жаздай жүргізіледі. Жөндеуден өткен жолдар пайдалануға берілгенше күз болады. Қайтадан жауын шашын арты қарға ұласады. Сөйтіп ақтөбеліктер жаңа жолдардың қызығын да көріп үлгермейді. Көктемде әлгі асфальт қармен бірге еріп кетеді. Ескі бөлігіндегі жолдар біртіндеп жөнделуде. Мәселен, Жанқожа Батыр көшесінің бойындағы бірнеше шұрықтесік учаске жамалған, ал Алтынсарин көшесінің бойы сол күйі жөндеусіз жатыр. Тұрғындар жол сапасының сын көтермейтініне наразы. Шұрықтесіктерді айналып өтеміз деп жол ережесін бұзамыз, ал ол үшін қыруар айыппұл төлеуге мәжбүрміз дейді. Ақтөбе болсын деп, ошым 100% жол деп алатын болсаң, 99.9% нашар, мен айтайын. Ямадан қашат машиналар, линия екі паласан басат, үйіне штраф бөледі. Әділетті ма? Көктемде шығады тесіктер. Оған жамайды-жамайды қайтадан, ол келіп бір жылдан кейін тесіледі. Сол? Жүріп көргеніміз жоқ қой ол, пойызбен келіп тұрмыз. Жоқ, мосты бұзылып қалды. Ал жақсы, мост бұзылмағанда да бұрын жақсы? Бұрын, ой, нашар бұрында да. Көп жүреді. Мінген жағдайдың көзінде 3,5 сағат, 4 сағат жүреді. Хотя бы главный көшелер жол нормальны болу керек. Надай нормальны үкіметтен қайыр сұрамай ақша тауып отқандарды, оларды қыспау керек жан жақтан. Болды. Қалған халық ешкімнен ештеңе сұрамайды. Кеше суға кетіп отқанда да міне, халық өз-өзіне көмектесіп отыр. Билікте миллиардтаған ақшалар бөлініп отыр ғой. Біреуі жоқ қақта. Ол халық өзі істеп отыр бәрін. Главный халыққа жол түсіп беріңдер. Жұмыс істеуіне мүмкіндік беріңдер, болды. Штраф дей бермей, мафетке жаңағы не дейді, права дей бермей, жұмыс істеуге просто мүмкіндік беріңдер, болды. Атап өтейік, биыл қалалық әкімдіктің мәліметі бойынша облыс орталығында 18 көшенің жолдары жөндеуден, 7 көше күрделі жөндеуден өтеді. 16 тұрғын алабының аулаларында жол құрылысы жүргізіледі. Сондай-ақ жол құрылысы мен жөндеуге қатысты былтырдан қалған 25 жобаны жүзеге асыруды жалғастыру көзделген. Жанар Чапаева, Влад Рогушов, Тәулік. Биыл Қазақстанда жаз айларында өрт қаупі жоғары болады. Қазгидромет гидрометеорологиялық орталығының мамандары биыл еліміздің басым бөлігінде өрт қаупі сақталатынын мәлімдеді. Биыл мамыр мен жазға арналған консультативті ауа-райы болжамын және 2001-1994 жылғы нақты деректерге жүргізілген талдау ескерілді. Осылайша мамыр және жаз айларында республиканың басым бөлігінде өрт қаупінің жоғары және төтенше дәрежесі болжанып отыр. Әлем мен елде болып жатқан ақпараттар легі алдағы топтамада. Иранда жарылыс болды. Иранның Исфахан қаласының әуежайы маңынан жарылыс дауысы естілген деп хабарлайды BBC. Фарс агенттігінің хабарлауынша жарылыс халықаралық әуежай мен әуе күштерінің базасы орналасқан Кахиавиристан қаласында болып отыр. Фарс болжамды нысаналардың бірі әскери радар болғанын, жарылыстар салдарынан бірнеше кеңсе ғимаратының терезелері сынғанын мәлімдеді. Тегеран, Исфахан және Ширазға сондай-ақ елдің батысындағы, солтүстік-батысындағы және оңтүстік-батысындағы әуежайларға рейстердің тоқтатылғанын айтты.
Дюти фриде тұрып жатырмыз. Парсы шығанағы елдеріндегі нөсер жаңбыр жауып, ол су тасқыны мен көліктердің тоқтап қалуына себеп болды деп хабарлайды Қазақпарат. Табиғи апат салдарынан 20 адам көз жұмған. Олардың көбі аманда. Дубай әуежайы су астында қалды деп хабарлайды BBC. Біріккен Араб Әмірліктерінде жолаушы тасымалы жағынан әлемде бірінші орында тұрған Дубай халықаралық әуежайының жұмысы тоқтаған. Сәрсенбіде 370 рейс кейінге қалдырылды. Қазақстандық тасымалдаушы әуе компанияның 289 жолаушысы су басу салдарынан жабылып қалған рейстерді күтіп отырғанын хабарлады. Елімізде TikTok желісін пайдалануға тыйым салу ұсынылды. Халық берген Telegram арнасында депутаттарға үндеу жарияланған деп хабарлайды Tengrinews. Ұсыныс көрші елдердің тәжірибесін және басқа мемлекеттерде балалардың психикалық денсаулығын және қоғамдық қауіпсіздікті қорғау бойынша қабылданған шараларға, сондай-ақ ұялы байланыс операторларының трафигі туралы жалпыға қолжетімді ақпаратқа негізделген делінген жазбада. Үндеуде TikTok желісіне тыйым салған әлем елдерінің мысалдары ұсынылды. Еске салсақ, Қырғызстанда TikTok-қа шектеу қойылды. Қазақстанда енді күйеуі әйелінің көзін көгертсе, бұрынғыдай 15 тәулікке емес 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Әйелдердің құқығы мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін заңға президент қол қойды. Ол күшіне енгеннен кейін отбасылық тирандарды 2 жылға дейін бас бостандығынан айыру немесе жәбірленушінің көзі көргені үшін көлемді айыппұл төлеу жазасы күтіп тұр деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Төрт өңірде су саласы мамандарын даярлайтын тірек колледждер құрылады. 2024-25 жылдары сумен жабдықтау және су бұру жүйелерінің тазарту құрылыстарын пайдалану, гидротехникалық, мелиорация және гидротехникалық құрылыс пен тағы басқа мамандықтар бойынша техникалық және кәсіптік білім беруде мемлекеттік білім беру тапсырысын ұлғайту жоспарлануда. Бүгінде еліміздің 5 колледжі су саласының мамандарын даярлайды. Әбдікәрімов атындағы Қызылорда аграрлық техникалық жоғарғы колледжі, Мақтарал аграрлық колледжі, Түлкібас агробизнес және туризм колледжі, Үшқоңыр су шаруашылығы колледжі мен Манап Өтебаев атындағы жаңа технологиялар жоғары колледжінде гидрология саласының 300-ге жуық болашақ мамандары оқиды. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Қаланың сәні саябақ, кез келген қаланың көрікті орындарын аралағанда саяхаттың саябақтың басталатыны белгілі. Демалыс орындарының тазалығы қандай? Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға 40 жыл қажырлы еңбек еткен ұстаз зейнетке шықты. Ерлер мәселелері, ішіңіз және ұмытыңыз. Макси миллион жаңа құралы небәрі 40 күн ішінде. Простатиттен еректілді дисфункцияға дейінгі барлық бұзушылықтар кешенін жояды. Қабынуды басады, қан ағысын жақсартады, ер қайратын қайтарады. Миллион мәселелерден бір курс арқылы арылуға болады. Макси миллион нәтижелі әсер. Толық ақпарат 8700-323-1044. Бүгін тапсырыс берсеңіз 30% жеңілдік. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы. Мөлдір бұлақ экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама. Рик атып арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222. Қала
саладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық саларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер. Жақсылыққа жаны құмар азамат бүгін жерлесіміз Глеб Шегельский тірі болса 55 жасқа толар еді. Шаһарымыздың әлеуметтік дамуына өз үлесін қосқан тұлға артында өшпес із қалдырды. Бүгін арда азаматты еске алдық. Каждому гражданину Республики Казахстан должны быть созданы благоприятные условия для жизни и проживания. Конечно. Это чистый воздух, чистая вода. Это экология в первую очередь, да. Конечно. Это здоровье наших детей. Внуков, всего это будущего поколения. Это наше будущее. Ерекше адамы және кәсіби қасиетке ие. Кез келген нәрсеге мұқият қарайтын өте жауапкершілікті және еліміздің нағыз патриот еді. Әріптестері жерлесімізді осылай деп еске алады. Глеб Шегельский. Глеб Анатольевичті алғаш көрген сәтіммен бөлсейін, мен 7 жыл еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі қызметінде болдым. Бюджет пен қаржы комитетін басқардым. Сол күн әлесімде менің үлкен ұлымнан жасы сәл кішекен, жүзі жылы, шырайлы, жанып тұрған жас жігіт келді. Ал оның мейірімділігі бөлек әңгіме, жүрегі өте жұмсақ әрі таза дередім. Бәріне көмектесуге құштар. Қолынан келгенін аямайтын, жауапкершілігі мол, оны өзіне тапсырған шаруаларды тиянақты тындырып жүріп дәлелдеді. Ал туған жеріне деген сүйіспеншілігі қандай еді. Ақтөбеге барғанымызда бізді өңірмен таныстырды. Республикалық бюджеттен өз өңірін көркейтуге қаржы сұрады. Әрине, біз қолдаушы едік. Спорт мектебінің құрылысы немесе әлеуметтік нысанға ақша бөлдік. Осындай азаматтың ерте кеткені өкінішті. Глеб Шегельский 1969 жылы Целиноград облысының Степногорск қаласында туған. Мәскеудің Орджоникидзе атындағы авиация институтының түлегі, жас маман еңбек жолын Ақтөбе ферроқорытпа зауытында балқытушы инженер болып бастаған. Кейін мемлекеттік қызметке ауысады. Әр жылдары Ақтөбе қаласы әкімінің бірінші орынбасары, Рикатова серіктестігі директорының орынбасары, Қазақстан Республикасы индустрия және сауда министрлігінің Ақтөбе техникалық реттеу және метрология департаментінің директоры болып еңбек еткен. Әлеуметтік сала, экология мәселелерінен бөлек ол футбол жанашыры ретінде есте қалды. Клубты қаржылай демеген меценаттардың бірі. Сегодня мы проверяем в составе депутатов от разных фракций. Смотрим программу «Нурлы жол». Выполнение ее – это строительство трассы «Южный обход». 2012 жылдан 5-ші сайланған парламент мәжілісінің депутаты, мәжілістің қаржы және бюджет комитетінің және Нұротан партиясы фракциясының мүшесі. 2016 жылдан 6-ші сайланған мәжілісінің депутаты, экология мәселелері және табиғатты пайдалану комитетінің төрағасы да болды. Глеб Шегельскийді көпшілік ақ жарқын, қайырымды жан ретінде таниды. Алдына келген әр адамның мұңын тыңдап, көмектесуге тырысқандығын тілге тиек етеді. Айта кетейік, Глеб Шегельский 2020 жылдың 17 қазанында 51 жасында кенеттен жүрек талмасынан қайтыс болды. Жанар Датқызы, Тәулік. Күн жылып, саябақта демалушылар қарасы көбейді. Тұңғыш президент атындағы орталық саябақ қаладағы ең үлкен демалыс орындарының бірі. Мұнда ат басын бұратындар көп, өйткені жаздың аптап ыстығында жанға сая. Тыныштықты жаны сүйетіндер үшін бой сергітіп, баламен серуендейтіндерге таптырмас орын. Саябақтың жай-күйі қандай? Көп адамдар жұмыс істеп жатыр. Жақсылап жұмыс істеп жатыр, тазартып жатыр. Нойдан ағаштар егіп жатқан сияқты. Мәкті тазалау жұмыстарын жүргізіп жатыр әйтеуір. Жақсы, мәкті. Ағаштар көлеңке болып тұрады, қотырғанда күнге шағыспайды. Жақсы президентский парк. Думаю, что да. Чисто. Тұңғыш президент атындағы саябаққа тазалық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жан жағымыз тап-таза, жасыл желектер бар. Честно, я сам. Өздеріңізде көріп тұрғандарыңыздай айнала тап-таза, тазалық жұмыстарымен айналысып жатқан жұмысшыларды көруге болады. Бір тілегім ағаштарды көптеп отырғызса екен.
Абылхайыр хан даңғылы бойында орналасқан саябақтар мен қоғамдық бақтарға санитарлық тазалық жұмыстарын Номат құрылыс компаниясы жүргізіп жатыр. Мердігер мекеменің жұмысшылары қазір аймақта ағаштарды әктеу үстінде. Санитарлық тазалық жұмыстары сәуір айының аяғына дейін жалғасады. Ұстаз жолы дара жол. Осы жолда 40 жылға жуық табанды еңбек еткен аяулы ұстазды бүгін мектеп болып зейнеткерлік демалысқа шығарып салды. Қалалық нөмірі 42-ші орта мектеп мұғалімі Ақмарал Өтеулина жайлы келесі бейнематериалда толығырақ. Ақмарал Өтеулина осыдан тура 38 жыл бұрын 22 жасында қолына диплом ала сала дәл осы қалалық 42-ші орта мектепке жұмысқа орналасқан. Еңбек пәнінің мұғалімі бірнеше мақтау грамоталармен марапатталған. Өлшеусіз еңбегімен әріптестерінің арасында да беделді мұғалім ұстаздық ең абыройлы қызмет дейді. Енді осы мектепке келгелі 38 жыл өтіп кетті. Бір күнде болған жоқ. Барлық күндеріміз сәтті өтті деп ойлаймын. Барлық башылар, бірнеше башы кетті менің жағы өмірімде. Олардың бәрі өте жақсы адамдар. И қанша адам кездестім өзінің өмірімде, барлықтары да керемет. И вообще өзім жұмысыма өте қуаныштымын, өте жақсы сезімде кетіп баратырым. И айтайын дегенім, вообще зейнеткерлік – это хорошо, рахат. Демала мамандық болса осы. Мектеп басшылығы да Ақмарал Құтмағанбет қызының кәсібилігін атап өтуде, тіпті ол ешқашан жұмыс орнын ауыстырып та көрмегенін айтады. 40 жылдық тәжірибесі бар ұстаз бір мектепте ғана қызмет атқарыпты. Жүректен дейді ғой, негізі бұл Ақмарал Құтмағанбет қызының бойында ұстаздық қасиет туа бітті деп айтуымыз керек. Әсіресе оның оқушының бойындағы қабілетті оята білу, сол оқушыны шығармашылыққа жетелей білу, өзінің ұстаздық, аналық қасиетін қоса беріп отырған білікті де білімді майталман ұстаз. Әр адам бір нәрсеге икемді болады дейді жалпы негізі. Сол әрбір оқушының бойындағы жатқан қасиеттерді қоята білу. Мектеп оқушылары да еңбек пәнінің мұғалімі Ақмарал апай жаңашылдықты жақсы көретінін айтады. Оқушылардың қолынан шыққан көркемдік бұйымдар талай көрмеде көпшіліктің көзайымына айналған. Мектептегі кейбір көрнекі құралдарды апаймен бірге жасайтын едік дейді оның шәкірттері. Апай бізге орта буынға келгеннен бастап сабақ береді. Жүзі жылы, ақжарқын, әр сабақта біздің ерекше бір жаңа дүниелерді үйреніп кетуімізге атсалысып отырады. Қазіргі таңда біз апайдың арқасында көптеген бұйымдарды жасауды, соның ішінде тоқу өнері, қағазбен жұмыс соларды жетік меңгердік деп айта аламыз. Апайға алғысымыз шексіз. Апай бізге бастауыштан кейін сабақ беріп келе жатыр. Ол бізге әрқашанда өз білгені барынша үйретіп, әр сабақтан неше түрлі нәрсе үйретуге тырысады. Апайдың арқасында біз әр сыныпта әр түрлі нәрселерді үйреттік. Тоқма, тоқу сияқты киімдерді мен тігін машинасымен жұмыс жасау дегенде көптеген нәрселерді осы Ақмарал апайдың арқасында үйренген болатынбыз. Бүгінгі кеште ұлағатты ұстаздың әріптестері Ақмарал Құтмағанбет қызын зейнет жасымен құттықтап, мектеп оқушылары ұстаздарына арнап дайындаған концерттік бағдарламаны ұсынды. Раушан Сейсенбаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келе ме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл.
Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама. Рика ТВ арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика Медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300.